Барлықтарыңа сәлем оқушылар, сіздермен бірге мен Қайыржан ағай, және де бүгін бізде жазық айнаны толықтай қарастыратын боламыз. Яғни айтқанда, жазық айнаға түскен сәуле және де оларды айтамыз. Былай тік жоғары бағыттау үшін, немесе тік төмен бағыттау үшін, немесе горизонталь бағыттау үшін айнаны қалай бұрамыз деген сұрақтарға толықтай жауап беретін боламыз. Келесі слайдқа өтетін болсақ, жазық айна деген не десеңіздер, жалпы ол беті тегіс өңделген, қараңыздар. Беті тегіс өңделген және де жарықты жақсы шағылдырғыш қабатпен қапталған, қисықтық радиусы шексіздікке ұмтылатын жазық бетті атайды екенбіз. Енді біз жазық айна ретінде осы үйдегі үйдегі айналарды қарастырсақ та болады, немесе қыздарда болуы мүмкін, кішкентай өзінің айналары болады, мысалға соларды да қарастырсақ болады. Яғни айтқанда, сіз айнаны қарасаңыз, дәл өзіңіздің кескінін аласыз. Яғни мына жерде көрсетілгендей қарасақ, дене ретінде бір адамды алдық делік. Алдына жазық айнаны орналастыратын болсақ, дәл қандай қашықтықта орналасып тұр, яғни қандай да бір d қашықтықта орналасатын болса, ол қандай да дәл сондай d деген ары қашықтықта пайда болады. Бірақ та алдында минус орналасады. Не үшін? Өйткені ол былайша айтқанда айнаның оң жағында пайда болғаны үшін. Және де қарасаңыздар, біз бұны қалай алсақ та болады? Біз бірдей қашықтық жүргізетін болсақ, яғни айтқанда денені қалай орналастырсақ та, ол дәл сол бір денеге симметриялы кескінді көшіріп алып беретін болады сіздерге. Енді мынандай бір сұрақ болсын: жазық айнаның көмегімен алынатын кескін түрі. Мен жаңа айттым, жалған кескін алынады деп. Если айнаның оң жағында кескін пайда болатын болса, оның барлығы жалған деген сөз. Жалған. Яғни айтқанда бізде жазық айнаның толығында жалған кескін алынады. Қарасаңыздар, бізде дененің, яғни ұзындығы қандай? Мына бір шашынан бастап перпендикуляр түсіретін болсақ, дәл сондай биіктікте кескін орналасқан. Яғни айтқанда, оның өлшемі бір өзгерген жоқ. Өлшемі өзгермеген деген аш жауабын белгілейміз. Және де ол қалай орналасқан? Біздің басы мына жоғарыға қарап тұр ғой, бізде жоғары жақта тұр, ал мына жақта да дәл солай жоғары орналасқан. Сол себепті ол тура кескін деген мағынаны береді екен. Біз сонда жазық айнадан қандай кескін аламыз десек, жалған, тура және де өлшемі өзгермеген кескінді алады екенсіңдер. Келесі, жазық айна формуласы қандай? Мен мына жақта айттым ғой, бізде қандай да бір d аралықта орналасатын болса, оның кескіні минус d аралықта пайда болады деп. Сонда мына жақта қарасақ, f тең болады 1 бөлінген d дейді. Бұл сендерде оптикалық күші деп аталады. Бізде мына жақтағы екеуі негізгі жұқа линза формуласы. Жұқа линза формуласы. Ал енді бізде мына жерде көрсетілген бір ақ жауап, яғни айтқанда жазық айнаның формуласына d тең болады минус f деген мына жауап кіріп кете салады екен. Келесі сұрақ. Енді мына жақта нені қарастырамыз? Бізде жазық айнадан кескін алу, яғни айтқанда ол шағылу, түсу деген секілді барлығын осы жерде қарастыратын боламыз. Енді мына бір екі шартты қарастыратын болсақ, бірінші деп қойылған, бірінші ол жарықтың түсу бұрышы шағылу бұрышына қатаң түрде тең болады. Яғни айтқанда түскен альфа бұрышымыз бета бұрышына тең деген сөз. Ал екінші шартымыз болса, ол түскен сәуле, шағылған сәуле және де оған былайша айтқанда айнаға жүргізілген нормаль бір жазықтықта жатады деген теориялар бар екен. Және де бұл теориялар ұбт-да міндетті түрде келеді. Енді біз қарастырайық. Біз мынау бір айна деліге, мынау бір жазық айна деліге. Енді бұған бір нормаль вектор жүргізетін болсақ, яғни нормаль деген сөз ол айнаға перпендикуляр деген сөзді білдіреді, нормаль. Сонда перпендикуляр бұл 90 градус жасайтын болса, қарайық. Енді бұл жерге бір сәулені түсірейік. Қандай да бір альфа деген бұрышпен. Бұл сендерде түскен сәуле мен нормаль векторының арасында, қараңыздар, мынау нормаль вектор, мынау түскен сәуле болса, екеуінің арасындағы альфа деген бұрыш ол сендерде түсу бұрышы болып табылады. Мына жаққа жазып қояйық, альфа түсу бұрышы.
Ал енді шағылған сәулені қаяқтан аламыз десеңіздер, ол қандай альфа бұрышпен түсті, ол дәл сондай альфа бұрышпен қайттан шағылатын болады. Яғни айтқанда, шағылған сәуле мен нормаль арасындағы бұрышты сендер бета дейсіңдер, ол бізде шағылу бұрышы болып табылады екен. Бета бұл сендерде шағылу бұрышы. Шағылу бұрышы. Енді бізде көп жағдайда келуі мүмкін. Мына бір нормальды алайық біз, айна ретінде былай алайық. Нормаль болсын. Енді бізде айтуы мүмкін көп жағдайда. Айналық бетке немесе көкжиекке десе, айналық бет немесе көкжиекке десе, ол сендерде қандай бұрыш? Мысалға, мынау түскен сәуле болсын. Айналық бет немесе көкжиекке дейтін болса, мысалға бүйтіп алайық. Көкжиекке былай, көкжиекке альфа бұрыш жасайды дейік. Альфа бұрыш. Немесе көкжиектен биіктігі деп те келуі мүмкін. Айналық беттен деп те келуі мүмкін. Ол сендерде мынау бір альфа бұрыш болатын болады. Айна мен түскен сәуле арасындағы. Ал мына жағы сендерде, яғни түсу бұрышы, ол сендерде 90 минус альфа болады. Не үшін? Өйткені біз айтамыз ғой, мына екеу бізде нормаль вектор, ол айнаға перпендикуляр деп. Сол себепті екеуінің арасында 90 градус болса, мынау сендерде альфа болса, түсу бұрышы 90 минус альфа болады екен. Бұл шағылу бұрышы да дәл сондай. Айтқанда, мына жағы альфа болады, мына жағы сендерде 90 минус альфа бола салады деген сөз. Енді бұл жерде мына жақта 90 минус альфа бұл түсу бұрышы. Ал мына жақта 90 минус бета десеңдер де болады, немесе альфа десеңдер де болады, ол сендерде енді шағылу бұрышы болып кете салады. Шағылу бұрышы. Все. Түсінікті деген ойдамын. Келесі енді есептерге көшетін болсақ, дәл сондай. Жазық айнаға сәуле 40 градус бұрыш жасай түседі. Сәуленің шағылу бұрышы неге тең дейді? Яғни айтқанда, қарайық. Біз жазық айнаны салып алайық, бұл сендерде айна болып табылады. Айна. Оған бірінші нормальды жүргіземіз, қараңыздар. Нормальды жүргіземіз. Және де айтады бізде, айнаға, жазық айнаға сәуле 40 градус түсу бұрышымен түседі дейді. Түсу бұрышымен түседі. Яғни айтқанда, біз мына жерден бүйтіп сәулені түсіретін болсақ, біз нормаль мен екеуінің ортасына, бұл сендерде 40 градус болады. Ал енді шағылған сәуле дәл сондай бұрышпен шағылып кететін болады бізде. Мынау сендерде 40 градус болып табылады. Енді сонда бізде сұрап тұрған сәуленің шағылу бұрышы неге тең деп тұр, ол сендерде сразу 40 градусты белгілеп кетсеңдер болады деген сөз. Келесі сұрақ. Сәуленің айналық бетке 30 градус бұрыш жасай түседі. Жарық сәулесінің түскен және шағылған сәулелер арасындағы бұрышы. Яғни қараңыздар, бізде жазық айна бар делік, мынандай бір жазық айна бар делік, кішкентай болсын. И бізде нормалі бар, оның сразу нормалін салып тастайық. Енді қараңыздар, біз айтады, айналық бетке дейді. Айналық бетке мынанша градус бұрышпен түседі. Сонда бізде мынаны бүйтіп түскен сәуле дейсек, айналық бет дегеніміз ол мына градус қой, яғни 30 градус осы жерде. Енді жарық сәулесінің түскен және де шағылған сәулелер арасындағы бұрышы десе, бізде шағылған сәуле былай қарай тағы да мына жақпен 30 градус жасаса, енді қараңыздар, біздерде мына жақта 60 қалып тұр, 60 қалып тұр. Түскен және де шағылған сәулелердің арасындағы бұрышы. Мына жақта 60 қалып тұрса, мына жаққа ол сендерде тағы да 60-пен түседі, шағылады. Сонда екеуінің арасы 2 альфа дейді. Альфа қосылған бета дей салайық оны, немесе фи градус дей салайық. Осы фи сендерде 120 градусқа тең бола салады екен. Мына жерде енді мүмкін жауаптарда қателескен болуы да мүмкін. Бізде жарық сәулесінің түскен және шағылған сәулелер арасында бұрышы 120 градус болып табылады екен. Вариантқа қарамай қойсаңдар да болады. Келесі. АБ жазық айнаға 30 градус бұрышпен жарық сәулесі түседі. Айнаны 20 градусқа бұрады. Енді алғашқы түскен сәуле мен шағылған сәуле арасындағы бұрышы. Бізде қараңыздар, мынандай бір айна бар, бір айна. Енді оған 30 градуспен жасай түседі дейді. 30 градус бұрыш жасай түседі. 30 градуспен. Және де ол сендерде өздерің білесіңдер, дәл сол градуспен қайттан шағылады, дәл сондай градуспен қайттан шағылады. Енді бізде екінші шартында айтылып тұр. Екінші шартында
біз мынау бірінші айна тұра берсін былай үзік сызықпен, ал екінші айнаны мен былай қарай салайын. Былай салсам. Яғни бұрдым мен осы айнаны. Қанша градусқа бұрдым? Жоғарыға қарай мына жағын 20 градусқа бұрдым. 20 градусқа. Сонда менде мынау бізде бірінші нормаль болатын болса, ол бірінші нормаль былай үзік сызықпен салып қоя салайын. N1, ал екінші айнаныкі бізде N2 осында бұрылады. Ол да бізде 20 градуспен оңға қарай бұрылып тұр. Сонда қараңыздар, бізде сәуле дәл сол 30 градус жасай түсетін болса, мына бір жерге 30 градус жасай түсетін болса, ол бізде сәуле былай қарай шағылады. Дұрыс па? Енді ол қанша градусқа болады? Бізде қараңыздар, мына жер 20 болса, мына жер 20 болатын болса, мына жер 20 болатын болса, екінші нормальмен бізде түскен сәуле 50 градус жасап тұр ғой. Альфамыз бізде мына жақта 50 градус жасап тұр. Ал енді шағылу бұрышы да дәл сонда 50 градус болады ғой, мына жағы. Сонда енді алғашқы түскен сәуле мен шалған сәуле арасындағы бұрыш, ол сендерде екеуі, яғни фиді сұрап тұр ғой бізде. Фи ол альфа қосылған бетта, фи сендерде 100 градусқа тең болып тұр деген сөз. Түсінікті деген ойдамын. Келесі сұрақ. Келесі бізде жарық сәулесінің түсу бұрышы 20 градусқа арттырғанда түскен сәуле мен шалған сәуле арасындағы бұрыш дейді. Енді біз жаңағындай бірінші айнаны салып алайық. Бірінші нормаліміз бар біздің. Бізде қандай да бір мысалға бүйтейік. Бір 30 градуспен түссіне ойдан ала салайық. Ойдан санды ала салайық. 30 градуспен түсті, және ол дәл сондай 30 градуспен шағылады. Енді дәл сол айна, дәл сол нормалі тұр мына жақта. Бірақ айтады, түсу бұрышын 20 градусқа арттырғанда дейді. 20 градусқа арттырғанда оның түсу бұрышы бастында 30 еді ғой. Ол 50 болып кете салса. Мына жағы 50 болса. Ол шағылғанда да дәл сол 50 градуспен шағылады ғой сонда. Қараңыздар. Түскен сәуле мен шағылған сәуленің арасындағы бұрыш дейді. Мына біріншісінде фи сендерде 60 градусқа тең болып еді. Екіншісінде фи сендерде 100 градусқа тең болып тұр. 100 градусқа. Сонда қараңыздар, қанша артып тұр? 60-тан 100-ге дейін сендерде плюс 40 градусқа, яғни қанда 40 градусқа артады деп мына А жауабын белгілей салады екенсіңдер. Келесі сұрақ. ұбт-да келіп жүрген сұрақтардың бірі. Суретте екі айнаның арасындағы бұрыш пен жарықтың айнаға түскен бұрыштары берілген дейді. Жарықтың екінші айнадан шағылу бұрышы қанша дейді. Енді қарайық. Бірінші айна деп тұр мына жерде. Бірінші айнаға нормаль жүргізілген мінекей. Мына бір нормаль жүргізілген. Оған 65 градус жасай сәуле түскен. 65 градус жасай. Сонда мына жағы да сендерде 65 градус болады ғой. 65 градус. Иә. Енді бірінші айна былай тұр делік. Мына жағы бізде нормаль. Сәуле сендерде 65 пен шағылатын болса, сонда айна мен шағылған сәуленің арасындағы градус қаншаға тең? Мына жақ. Осы сендерде 90 минус 65 қой. Дұрыс па? 90 минус 65. Сонда бізде нешеге тең болып тұр? Ол жер. Ол 25 градусқа тең болады екен. Яғни қанда мына жер сендерде 25 градусқа тең. Енді қараңыздар. Бізде мына жерде үш бұрышты көріп тұрсыздар, иә? Қандай да бір үш бұрышты көруге болады, мына жерден салынған. Сонда біз дәл соны копировать етіп мына жаққа салатын болсақ, қараңыздар. Мына жақ сендерде 25, мына жақ сендерде 120 болатын болса, 20 градус. Мына жақ бізде альфа деп берген. Енді сол альфаны табатын болсақ қалай анықтаймыз? Енді сіздер білесіздер, математикада үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы ол сендерде 180 градусқа тең, яғни альфа қосылған 25, қосылған 120, ол сендерде 180-ге тең деген сөз. Осы жерден альфаны анықтайтын болсаңыздар, мына жаққа азайтсақ, бізде 60 болады, 60-тан 25 азайтсақ, 35 градус деген сөз. Енді альфа 35 градус болатын болса, бізде қараңыздар, екінші айна бұлай орналасқан, сәуле түсіп тұрған, сәуле түседі, және де шағылады. Бізде мына жақта нормалі бар ғой, біздің екінші. N2 деген нормаль тұр. Сонда мына жағы сендерде 35 градус болатын болса, түсу бұрышы бізде қаншаға тең болады? Ол екеуінің арасы 90 деген сөз болса, 90-нан 35 азайтатын болсаңыздар, ол 55 градус бола салады екен. Яғни қанда екінші айнадан шағылу бұрышы да бізде тоже 55 градус болады деген сөз екен. Сонда біздің есептің жауабы
55 градус деген жауапты белгілейді екенсіздер. Кеттік келесі. Енді мен мына жерде не айтқым келіп тұр? Бізде ұбт-да келетін сұрақтардың бір форматы ол сендерде осы бір жазық айнаға түскен сәуле арқылы көруге болатын аймақ. Яғни айтқанда, қандай да бір мына жерге немесе мына бір жерге, давайте бүйтейік, мына бір жерге нүктелік жарық көзін орналастыратын болсақ, нүктелік жарық көзі білесіңдер, жарық шығарады, сонда мына бір жазық айнаға екі басы бар, неге? Соған бізде екі басына сразу бүйтіп түзу жүргізсек. Және де білесіңдер, сәуле ол түскен бұрышы шағылу бұрышына тең болады ғой, дәл сондай градуспен шағылып кетеді. Сонда бізде мына клеткамен жасау енді оңайға түседі бізде. Қараңыздар, бізде мына бір нормальды былай тұрғызып қойсақ, қызыл түспен. Сонда қараңыздар, бізде жарық сәулесі мына бір клеткада орналасатын болса, мына бір түйіскен жерінде. Біз енді сәулені түсірейік. Сәулені түсіреміз, айнаның бір ұшына түсіреміз, дәл сол жерден қайттан ол шағылады. Дәл сол жерге. Қараңыздар, дәл сол жерге шағылады. Біз оны дальше алып кетсек те болады. Енді екінші сәуле қайда бағытталады? Екінші біздің нормаліміз ол мына бір жерден орналасады. Мына бір жерден орналасады. Енді екінші сәулені біз тоже қарамен белгілейтін болсақ, ол дәл солай мына бір екінші ұшына түседі. Ол дәл солай кетеді бізде сонда. Дәл солай осы жаққа қарай шағылып кететін болса. Сонда бізде көруге болатын аймақ, ол сендерде мына бір аймақ болады ғой. Маркермен бояп қойын. Ол мына бір аймақты толық көре аласыңдар деген сөз екен. Ал енді қандай да бір нәрсені, мысалға, қандай да бір нәрсені мына жаққа қоятын болсақ, немесе мына жаққа қоятын болсақ, оны сендер айна арқылы көре алмайсыңдар деген сөз екен. Енді біз екінші жағдайын қарастыратын болсақ, давайте біз көзді мына бір төменгі жақтан орналастырайық. Төменгі жақтан. Енді дәл жаңағындай нормальды бірінші түсіріп алатын болсақ, біз осы бір айналық бетке нормальды түсіріп алайық. Сонда қараңыздар, біз осы нүктелік жарық көзінен жаңа айтқандай, именно айнаның екі ұшына жарықты түсіреміз. Сонда қараңыздар, бүйтіп жарықты әкеліп түсіреміз. Енді клеткамен ұбт-да беруі де мүмкін, бермеуі де мүмкін. Клеткамен санап түсіресіңдер. Екінші сәуле сонда мына жаққа дейін келу керек қой. Біз қарасақ, бір клетка, екі клетка нормальға дейін. Нормальдан кейін де екі клетка дәл сондай болу қажет арасы. Сонда мына жақтан бүйтіп келетін болса, былай кете береді жалпы. Ал енді екінші сәуле тағы да айнаның екінші ұшына түседі. Ол дәл сондай жақпен шағылып кетеді сонда. Енді ол өлшемей қояйық оны. Бірақ бізде көру аймағы мінекей қалыптасты. Яғни қандай осы екі сәуленің жалпы мына жерлерін біз көре алады екенбіз. Түсінікті ғой? Ал енді бір денені мына жаққа қойып көретін болсақ, мысалға да, мына жаққа қойып қарайтын болсақ, мына жаққа қойып қарайтын болсақ, онда ол денені біз көре алмаймыз деген сөз екен. Яғни қандай именно осы айна арқылы көрілмейтін жақтар осы белгілеп қойған жақтар болады екен. Ал сары маркермен белгілеген жерім ол сендерде, давайте маркерді бүйтіп қойып кетейін, немесе бүйтіп қойып кетейін. Көрінетін аймақ. Көрінетін аймақ. Все. Кеттік, түсінікті деген ойдамын. Енді дәл соған келетін есептерді қарастыратын болсақ, ұбт-да қараңыздар. Бізде көз берілген мына бір клетканың ұшынан басталып тұр. Енді бақылаушы көре алатын денелер дейді. Мына бір денелерді беріп қойған. Енді біз жаңа айтқандай дәл сол біздің сызбамыз секілді анықтауға болады. Біз бірінші мына бір айнаның нормалін анықтап алайық. Ол мына бір ұшынан тіке жүргіземіз. Мына бір ұштан да тіке жүргіземіз. Енді қараңыздар. Ол бізде көз бір клетка мына жақта орналасқан, сонда екінші клетка тоже дәл сондай болып табылады ғой. Мына жерге дейін келу керек, сонда түскен шағылған сөйлеміз. Оны дальше шағылдырып жүрсек те болады. Уже сразу біліп тұр, мына бірінші денені біз алып тастасақ болады, өйткені ол уже көру аймағына кіре алмайды. Енді екіншісін қарасақ, қараңыздар. Бір клетка, екі клетка, үш клетка, төрт клетка, бес клетка орналасқан екен. Бес клетка, сонда мына жақтан санаймыз.
бір клетка 2, 3, 4, 5. Мына бір нүктеге дейін келу қажет қой сонда. Сонда біз оны былай шағылдыратын болсақ, қараңыздар. Бізде көру аймағы қалыптасты. Яғни қанда мына бір сары маркермен бояғанымен жалпы көру аймағы. Сонда қараңыздар. Бізде қай денелерді көруге болады екен? Бізде мына екінші денені, үшінші және де төртінші денелерді көруге болады деген сөз екен. Сонда біз 1 мен 5-ті көре алмаймыз. Кетіп келесі сұрақ, дәл сондай бір сұрақ, но бірақ та сәл өзгешелеу. Суретте АБ жазық айнасына Б бақылаушысы қарап тұр дейді. Айнадан толық көрінетін дене. Яғни қараңыздар, толық көрінетін дене деп тұр. Енді біз көзді мына бір клеткада орналасты деп қарастыратын болсақ, қарамен емес, енді бір оранжевыймен бояп қойайын, мына бір клеткада. Біздің негізгі нормальдарымыз салып алайық. Екі айнадан нормаль салып алатын болсақ, қараңыздар. Біз енді осы бір жерден бір ұшына дейін сәуле түсіретін болсақ, 1-2 клетка қараңыздар. 1 клетка, 2 клетка. Сонда мына жақтан да дәл сондай 1-2 клетканы санаймыз да, мына жерден өткіземіз ғой біз сонда. Әкеліп бір өткізіп жіберетін болсақ, біз ол кете салады тағы да. Енді дәл екіншісі де сондай болады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 клетка. 7 клетка. Яғни қанда 7 клетка біз төменге қарай түсіруіміз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді мына жақта орналасады деп ойлаймын мен. Сонда қараңыздар. Бізде көрінетін аймақ қалыптасты, иә? Яғни қанда көрінетін аймақ қалыптасы бұл мына жер болып табылады екен. Көрінетін аймақ. Ой, мына жерде мен сызығым кетіп қалды ғой мына жақта. Қарасаңыздар, бізде толық көрінетін 2 дене бар. Яғни қанда ол 2 мен 3-ші денелер бізде толық көрінеді екен. Ал бірінші дене ол сендерде көрінбейді деген сөз екен. Түсінікті деген ойдамын. Енді ОБД-да келіп жататын болса, дәл осындай клеткамен беріледі бұл есептер. Толықтай клеткамен беріледі. Клеткасыз болса, оны апелляцияға беріп балдарыңызды алып алсаңыздар болады. Келесі бұл бізде кескін алу. Яғни қанда айналарды бір-бірімен қандай да бір бұрыш жасай орналастырып біз кескін аламыз. Оны енді қыздар білуі мүмкін. Қыздардың ана боянатын кішкентай ашылатын айналары бар. Өздері ашып қойып, бүйтіп қараса да болады. Но бірақ та мен мына жерде бір мысал келтіре кеттім. Яғни бұл жерде 2 айна көрсетілген. Бірінші айна, екінші айна қандай да бір ортасына альфа деген бұрышты орнатқан. Сонда бізде мына бір заттан 3 кескін алынған ғой. Бірінші, екінші, үшінші кескін алынған екен. Дәл осындай сипатта біздің ОБД-да есептер келуі мүмкін. Енді оны қалай анықтаймыз десеңдер, оның негізгі бір-ақ формуласы бар. Ол n тең болады 360 градус бөлінген альфа минус 1. Сонда қараңыздар, мысал ретінде осы бір есепті мысалды қарастырсақ та болады. Бірінші кескін, екінші, үшінші кескін. Сонда бізден 3 кескін беріп тұр. n дегеніміз сонда 3 деген сөз. Оны енді теңестіретін болсақ, 360 бөлінген альфа минус 1. Минус 1-ді солға қарай плюс 1 етіп өткізсеңіздер, 4 тең болады 360 бөлінген альфа. Сонда альфа ол сендерде нешеге тең? 360-ты 4-ке бөлетін болсаңыздар, ол 90 градустан тең. Яғни қанда мына жердегі бұрыш сендерде 90 градус деген сөз ғой, былайша айтқанда. Түсінікті ме? Енді бұған келетін есептерді қарастыратын болсақ, негізгі формула мінекей, жазып алыңыздар. Бұл кескін санын анықтайтын формула болып табылады. Келесі, екі жазық айна бір-бірімен қараңыздар. 45 градус бұрыш жасай орналасқан. Айна арасында кішкентай шам қойылады. Айнада неше кескін пайда болады? n тең болады 360 бөлінген альфа минус 1. Қарасаңыздар, n тең болады 360-ты бөлесіңдер 45-ке минус 1-ді. Енді 360-ты 45-ке бөлетін болсаңыздар, ол қаншадан? 8 шығады. 8 азайтылған 1, ол сендерде 7 деген сан шыға салады екен. Сонда біз мына С жауабын белгілеп плюс 1 балды ала салады деген сөз. Келесі, егер екі жазық айна бір-бірімен тағы да 45 градус бұрыш жасай орналасатын жүйеде көрінетін кескіндер саны дейді. Мына екеуі бір-біріне ұқсайды, дәл бірдей есептесек те болады. Яғни тағы да 7 деген жауапты белгілей салсақ болады. Өйткені екі айнаның бір-бірімен жасайтын бұрышы 45 градус екеуі бірдей деген сөз. Сонда бұл 45 градуста негізінен лайфхак ретінде жаттап алсаңыздар да болады. Яғни қанда
30 градус үшін, 45 градус үшін, 60 градус үшін, және неше 90 градус үшін деп жаттап алсаңыздар болады. 30 градуста қанша болады бізде? Формулаға салып есептейтін болсақ, 360-ты 30-ға бөлетін болсақ, біз одан неше аламыз? 12 аламыз, 12, 11 кескін аламыз. 11 кескін. 360-ты 45 десеңіздер, ол 7 кескін береді. 366 десеңіздер, ол 5 кескін береді, қателеспесем. 360-ға бөлсеңдер 5, 6, 6 минус 1, 5, 90 десеңіздер, енді одан 3 кескін береді. Дәл осылай кесте ретінде жаттап алсаңыздар да болады негізінде. Бірақ дайын бір-ақ формула, соған да салсаңыздар болады. Оңай шығатын есептердің барлығы осыда. Егер екі жазық айна бір-біріне бұрыш жасай орналастырылған, егер объектінің 8 кескіні пайда болса, айналардың арасында бұрышы. Яғни бізде қараңыздар, n бізде 8-ге тең деп тұр. Бізден сұрап тұрған альфа бұрышты. Сонда 8 тең болады 360 бөлінген альфа минус 1 десеңіздер, 360 бөлінген альфа ол тең болады 9-ға. Енді 360-ты бөлесіңдер 9-ға, ол сендерде 40 деген сан шығады. 40 ол сендерде осы альфа градусқа тең екен. Яғни қанда сонда бізде мына Б нұсқасы дұрыс деген солай. Көрдіңіздер ме? Тек бір-ақ формула қолдану арқылы қанша балды алуға болады. Сол себепті мына бір формуланы жаттап алғандарыңыз жөн деген сөз. Келесі ол бізде мына бір жазық айнаның алдында тұрған денені қандай да бір жылдамдықпен жақындатқанда немесе алыстатқанда олардың бір салыстырмалы жылдамдығын немесе олардың бір арақашықтығын сұрау мүмкін. Қараңыздар, бізде денені айнаға қарай v жылдамдықпен жақындатты десе, бірінші сурет деп қойын. Онда сендерде қараңыздар, кескін тоже жақындайды. Дұрыс қой? Өйткені сендер айнаға қарап тұрып, айнаға жақындайтын болсаңдар, кескін де сендерге жақындай бастайды. Қандай жылдамдықпен? Дәл сондай жылдамдықпен. Сол себепті екеуі енді қарама-қарсы бағытта жылдамдық болғандықтан, бізде білесіңдер, механикадан білесіңдер, салыстырмалы жылдамдығы если бір-біріне қарама-қарсы болатын болса, оны қосатындарын. В қосылған В тең болады 2V деген сөз. Бұл сендерде салыстырмалы жылдамдығы. Ал енді екіншісіне қарайтын болсаңыздар, екіншісі де дәл сондай, бірақ екіншісінде дене сендерде алыстайды V жылдамдықпен. Енді айнадан сендер алыстайтын болсаңдар, кескіндерінде өзіндерін алыстап бастайды. Сол себепті жылдамдықтар қарама-қарсы болып табылады. V қосылған V, ол сендерде 2V тең болады V салыстырмалы жылдамдыққа. Көрдіңіздер ғой? Бұл сендерде бірақ келетін есептің бір түрлері болып табылады. Енді бізде көбісінде сұрау мүмкін арақашықтығы, осы кескін мен дененің арақашықтығы деу мүмкін. Бізде қараңыздар, мысалға мен айнаны салып қойайын, мына жаққа. Айнаны салайын. Дене алдында, дене немесе бір майшам дей салайық. Майшам дей салайық. Оның кескіні дәл сондай арақашықтықта пайда болады негізінде. Қараңыздар, мысалға бір 5 см деп алайық, 5 см айнадан 5 см. Кескінде дәл сол 5 см де пайда болады. Енді олардың жалпы арақашықтығы қанша бізде? Олардың жалпы арақашықтығы біріншісінде 10 см болды, 10 см болды. Бірақ қараңыздар, енді дәл осы айна, енді бірақ мен шамды тағы да 5 см-ге алыстататын болсам, яғни қанда шам мен айнаның арасындағы арақашықтық ол 10 см болды десек. Сонда кескін де бізде алыстап кетеді ғой айнадан. Қарасаңыздар, екеуінің арасында тағы 10 см болады. Ал енді бізден сұрау мүмкін, алыстатқаннан кейінгі арақашықтық қанша болды десеңіздер, ол 10 см емес, ол уже қарасаңыздар, сендерде 20 см арақашықтық орнайды ғой. Көрдіңіздер ме? Осындай да ұбт-да бізде сұрақтар келіп жатады екен. Олардың бірі, мысалға, мына бір сұрақты қарастырсақ, вертикаль қойылған жазық айнаға V тең 1 метр секунд жылдамдықпен адам жақындап келеді дейді. Адам мен оның кескінінің арасындағы салыстырмалы жылдамдықтың мәні. Енді айна
дене, адам в деген жылдамдыққа жақындап кетсе, оның мына жақтағы кескіні тоже өзіне в деген жылдамдықпен жақындайды ғой. Сонда жаңа айттым ғой мен, олардың салыстырмалы жылдамдығы 2v-ға тең десем, 2-ні көбейтемін 1-ге, ол сендерде 2 метр бөлінген секунд бола салады екен. Яғни қанда D деген жауапты белгілей салсақ, плюс 1 балымызды алып кетеді екенбіз. Енді келесі сұрақ. Суретте адам АБ жазық айнадан 2 метр қашықтықта орналасқан дейді. Яғни қанда мына жер 2 метр. Егер адам айнадан 1 метр секунд жылдамдықпен алыстатылса, онда 2 секундтан кейінгі адам мен оның кескінінің ара қашықтығы. Қараңыздар, бастапқыда адам 2 метр қашықтықта тұрса, оның да мына жақта кескіні пайда болады ғой. Оның да мына жақта тұрған кездегі заты кескіні, мысалға, ол тоже 2 метр қашықтықта орналасады. Сонда олардың бастапқы D деген ара қашықтығы, D1 деген ара қашықтығы ол 4 метр болып тұрады. Бастапқысы ол. Бастапқысы. Ал енді мен мына жаққа екінші айнаны салайын. Енді ол уже 1 метр секунд жылдамдықпен тұрақты 2 секунд жүрген кезде қанша ара қашықтыққа орын ауыстырады? S тең болады V көбейтілген T дейтін болсақ, ол 2 метрге алшақтайды, иә? Сонда ол бастапқы орнынан мына жаққа кетіп қалатын болса, ол бастапқыда, қараңыздар, мына жерде бастапқыда тұрған кезде оның ара қашықтығы 2 метр еді. Ол тағы да 2 метр жүреді. Сонда оның жалпы ара қашықтығы ол 4 метр болып тұр айнадан. Дәл солай, мына жақта кескін пайда болады. Мына жақта кескін пайда болады. Дәл сол 4 метр қашықтықта. Енді қараңыздар, сұраққа мән берейік. 2 секундтан кейін адам мен оның кескіннің ара қашықтығы бізде қанша болады? Мына бір жалпы 8 метр бола салады екен. Яғни қанда бізде мына бір С жауабын белгілей салсақ, плюс 1 балымызды алып кете салады екенбіз. Түсінікті деген ойдамын. Енді келесі осы бір ұбт-да келіп жүрген балалардың шығара алмай сырақы болып кеткен есептердің бірі, сәулелерді тік жоғары, тік төмен, горизонталь бағытта жіберетін есептерді толықтай қарастыратын боламыз. Оған мен мына жақта бір 3 есеп алып қойдым. Дәл сол 3 есеппен толықтай ашып бере аламын деген ойдамын. Кеттік. Күннің көкжиектен бұрыштық биіктігі, қараңыздар, мен мана видео сабақтың басында айттым. Көкжиектен бұрыштық биіктігі десе қандай бұрышты аламыз? Ол айна мен түскен сәуле арасындағы бұрышты айтамыз. Шағылған сәулелер тік жоғары бағытталу үшін айнаны дейді. Қалай орналастыру қажет? Қараңыздар, бізде мынандай бір вертикаль айна орналассын, вертикаль айна орналассын. Енді оның білесіздер, нормаль векторы болады ғой, дәл сондай, дұрыс па? Нормаль векторы болады. Енді қараңыздар, бізге жоқ, бүйтейік. Біз айнаны горизонталь жатыр деп елестете салайық. Горизонталь жатыр деп. Енді оның нормалі бар, білесіздер, өздеріңіз. Нормалі бар. N1 деп қойын. Енді бізде айтып тұр, көкжиектен биіктігі, яғни түскен сәуле, ол мына бір X осымен немесе айна жазықтығымен 20 градус бұрыш жасап тұр. Ал оның түсу бұрышы қанша? Түсу бұрышы ол 90 минус 20, 70 градус деген сөз. Сонда ол тоже дәл сондай 70 градуспен шағылады. 70 градуспен. Енді қараңыздар, бізден сұрап тұр. Шағылған сәулелер тік жоғары бағытталуы үшін дейді. Яғни қанда біз дәл осы бірінші айнаны үзік сызықпен салайық. Енді айтайын, мына айнаны біз оң жағын, яғни мына А нүктесін жоғары қарай көтергенде сәуле бізде тік жоғары шағылуға болады. Сонда біз айнаны мынандай бір жерге бұрдық дейтін болсақ, қараңыздар. Бұрдық деп елестете салайық, яғни қандай да бір фи деген градусқа бұрдық жоғарыға қарай. Енді қараңыздар, оның бізде нормаль вектор қайда бағытталады? Ол сендерде айналық бетке перпендикуляр болады, N2 деп қойын. Ал біздің N1 нормаліміз қайда еді біздің? N1 нормаліміз ол тік жоғары бағытталған еді.
тік жоғары бағытталған n1 деп қоя салайын. Енді қараңыздар, түскен сәуле ол ешқашан өзгермейді. Түскен сәуле дәл солай түсе береді. Яғни қараңыздар, мына бізде түскен сәуле, мына жағы 20 болса, мына жақ сендерде жалпы 70 болады. 70. Енді ол шағылған сәуле ол тік жоғары бағытталатын болса, қараңыздар, тік жоғары бағытталатын болса, түскен сәулемен уже шағылған сәуленің арасындағы біздің бұрышымыз 70 болып тұр ғой. Сонда, мана айттым ғой, 2 альфа ол 70-ке тең болатын болса, альфа түсу бұрышымыз ол 35 болып тұр деген сөз. 35. Сонда, мына жағы 35 болады біздің, қараңыздар. Мына бір екінші нормальмен жасайтын түсу бұрышы 35 болады. Шағылу бұрышы тоже бізде 35 градус бола салады екен. Енді бізде сұрап тұр, что оны горизонтпен және вертикальмен қалай орналастыру қажет айнаны. Оны қалай анықтаймыз дейтін болсаңыздар, қараңыздар, біздің нормальды, ол тік жоғары қарап тұрды ғой, басында тік жоғары қарап тұрды, дұрыс па? Оны сендерде солға қарай бұрды. 35 градусқа. Сонда біздің мына фиіміз 35 градус деген сөз ғой. Яғни айтқанда, біз горизонтпен қарасаңыздар, горизонтпен 35 градус бұрыш жасай орналастырамыз. Және де вертикальмен 90-35, ол сендерде 55 градус деген жауап бола салады екен. Сонда вертикальмен 55 градус бұрыш жасай орналастыру қажет деген Д және де Е варианттарын қабылдайды екенсіздер. Кетіп келесі. Енді екінші түрі өте кіші саңылаудан өткен күн сәулесі жер бетіне 40 градус бұрыш жасай түседі дейді. Жер бетіне. Сәуле бағытын өзгертіп, горизонталь бағытта тарату үшін айнаны орналастыру бұрышы. Енді қараңыздар, бізде бетейік. Былай істейік. Бір вертикаль орналасқан айна болсын, вертикаль орналасқан айна болсын. Немесе жаңағындай горизонталь деп қарастыра берейік. Бірінші айнамыз бар ғой, бірінші айнамыз бар. Оның нормалі бар, біздің нормалі бар. N1 деген. Енді біз айтады, жер бетіне 40 градус бұрышпен дейді. Жер бетіне деп тұр, қараңыздар. Яғни айтқанда ол мына айнамен деп тұр ғой, айнамен. Мына жақ сендерде 40 градус деген сөз. Ал түсу бұрышы, ол сендерде уже неше болады? 50 градус болады. Сонда бізде оның шағылу бұрышта ол 50 градус болып тұр ғой, сонда мына жағы 50 градус. Енді осы шағылған сәулені ол айтады, горизонталь бағытта тарату үшін дейді. Екінші айнаны салатын болсақ, біз мына жаққа бедейік. Біз мына бір сәулені төменге қарай түсіру үшін, біз айнаны төменге қарай түсіруіміз қажет ғой. Сонда біз екінші айнаны былай орналастыратын болсақ, бірінші айна ол мына жерден өтіп жатыр дейік. Бірінші айнаның орналасқан бастапқы орнын мен үзік сәулемен сызып қоя салайын. Енді қараңыздар, біздің бастапқы нормаліміз бар еді, ол сендерде жоғары бағытталған еді, N1 деген. Ал екінші нормаль ол сендерде уже оңға қарай бұрылады, қандай да бір бұрышқа. N2 деп қоя салайын. Сонда ол түсу бұрышы ешқашан өзгермейтін болса, ол мына жақ бізде, қараңыздар, 50 градуспен түседі. Шағылғанда ол горизонталь кетеді. Сонда қараңыздар, бізде айнаны қаншаға бұрды деп тұр. Қалай орналастырады былайша айтқанда. Енді қарайық. Бізде мына бір N1 деген нормаль мен екінші шағылған сәуленің арасында ол 90 градус болса. Яғни 90-ға 50-ді қосатын болсақ, олардың арасы 140 градус, 140 градус. Ал енді біз айнаның нормалі түскен және де шағылған сәулелерді қақ ортасынан бөлетін еді ғой. Сонда мына жағы біздің альфа болса, мына жағы екінші альфа болады. Сонда альфаны қосатын болсаңыздар, бізде 140 деген градус шығып тұрады ғой. Сонда альфаның өзі бұл жерде 70 градустан болып тұр екен. Енді қараңыздар. Қарайық. Біз қаншаға бұрдық? Ол басында 50 еді, ол 70-ке айналды. Яғни қанда нормальды біз 20 градусқа көтердік.
яғни айтқанда біз мына бір x ойсы бойынша 20 градус жасай орналастырамыз. Горизонтпен сонда ол 20 градус жасаймыз. Ал вертикальмен қанша болады? Вертикальмен уже мына жақ қой, мына жақ. Ол сендерде 70 градус бола салады. Вертикальмен 70 деген D және де F варианттарын ала салады екен біз. Келесі, күн сәулесі горизонтпен 50 градус бұрыш жасай түседі. Жарықты жазық айна көмегімен тік құдықтың түбіне бағыттау үшін айна қандай бұрышпен орналастыру керек? Енді тік құдықтың түбіне дейді, түбіне. Құдық деген не десеңіздер, ол жердің астында болатын, төменгі жақта болатын, яғни сәуле ол былай түсетін болса, ол тік төмен шағылу қажет. Енді оны қалай зерттейміз? Бүйтейік. Біз вертикаль айна бар деп елестетейік. Енді біз енді горизонталь орналасқан кезде сәуле былай түсетін болса, оны тік төмен шағылдыра алмаймыз ғой. Сол себепті айнаны біз вертикаль қарастырамыз. Вертикаль айнаны қарастырамыз. Вертикаль айна деп қарастырайық. Енді оның өзінің бірінші нормалі болады, е? Нормаль 1 деп қояйық. Ол сендерде айна бетінде 90 градус бұрыш жасайды. Соны біле жүріңіздер. Енді қарайық. Айтады, горизонтпен 50 градус бұрыш жасайды. Сонда сәулені түскен сәуле ол горизонтпен 50 градус жасайды десе, ол түсу бұрыш болып тұрған мына жерде. Мына бір жағдайда именно. Ал ол дәл солай 50 градуспен бізде былай қарай шағылып кетеді. 50 градуспен шағылып кетеді. Көрдіңіздер ғой? Енді біз мына айнаны қайда бұруымыз қажет? Чтобы біздің мына бір шағылған сәулеміз кішкене оңға қарай бұрылу үшін. Енді логично ойланатын болсақ, мына бір айнаның төменгі ұшын біз оңға қарай тартуымыз қажет, е? Сонда біз енді екінші айнаны былай салатын болсақ, қараңыздар. Екінші айнаны былай салатын болсақ, айна есік что? Айна. Ал оның бастапқы орналасқан орны ол вертикаль орналасқан болып тұр. Вертикаль. Енді қараңыздар. Бірінші нормаль ол мына жақта қалып қойды. Бірінші нормаль ол қалып қойды. Екінші нормаль енді төменге қарай бұрылады. Қарасақ бізде түскен сәуле ол өзгермейді. Ол былай қарай түсе береді. Как всегда ол түсе береді. Ол қанша градуспен? Бірінші нормальға 50 градус бұрышпен түседі. Шағылғанда ол тік құдықтың түбіне, яғни тік төмен бағытталады. Сонда бірінші нормаль мен шағылған сәуленің арасында ол 90 градус болатын болса, қараңыздар. Біз 90-ға 50-ді қосатын болсақ, ол сендерде 140 градус шығып тұр. 140 градус ол не? Ол түскен сәуле мен шағылған сәуленің арасындағы бұрыш. Яғни қанда мынау бір альфа десек, мына жақта бір альфа бар ғой. Сонда 2 альфа ол сендерде 140-қа тең, ал альфамыз бізде 70 градус деген сөз. 70 градус. Сонда қараңыздар. Бізде енді қалай ойлайсыздар? Мына жер бізде альфа 70 болатын болса, 70 болса, біз нормальды қаншаға бұрдық? Бастапқыда 50 еді, ол 70 болды. Сонда біз нормальды 20 градусқа бұрдық деген сөз ғой. Нормаль 20 градусқа бұрдық. Ол вертикальдан бұрылу бұрышы болып табылады. Вертикальдан, фи деген вертикальдан ол 20 градусқа бұрған. Сонда вертикальдан 20 градусқа, енді 90-нан 20-ны азайтатын болсаңыздар, уже 70 градус ол сендерде горизонтпен деген жауап бола салады екен. Сонда бізде Б, С деген жауаптары дұрыс болып табылады деген сөз. Осымен жігіттер қыздар, бүгінгі біздің видео сабағымыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Қайыржан ағай. Жазық айна тақырыбы толықтай түсінікті болса, комментарий қалдырып, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Келесі кездескенше.